Модельді аяқтың ерекшеліктерін ескере отырып таңдауға болады. Маманның айтуынша жазға арналған аяқ киімдер жұмсақ былғардан тігілген. Аяқты терлетпейді, олардың бағасы 10 000 теңгеден басталса, қыстық аяқ киімдерді 20 000 теңгеге табуға болады. Обувь идет в основном. Аяқ киімдердің басым бөлігі ортопедиялық. Тұрғындар талғамдарына қарай қысқа, орташа немесе ұзын қонышты етіктер таңдай алады. Барлық аяқ киім өте жеңіл және жұмсақ, ұзақ уақыт киіледі. Өлшеміне келер болсақ, әйелдердікі 36-дан 43-ке дейін, ерлердікі 40-дан 49-ға дейін. Барлық тауар Беларусь Республикасының Минск қаласында жасалған. Жалпы Беларусь елінде жасалған аяқ киімдер зейнеткерлер арасында сұранысқа ие. Сағила Ақмылтықова мұндай жәрмеңкеге бұрында келген. Қала тұрғынының айтуынша, тауар сапасы көңілден шығады. Я пришла сюда на ярмарку. Мен бүгін беларусты аяқ киімдердің жәрменкесіне келдім. Өзіме ортопедиялық етік таңдап алдым. Себебі оң жақ аяғым ауырат. Етік өте ұнады. Тайғақ емес екені көрініп тұр. Жәрменке Жамбыл Жабаев көшесі 82 мекен жайындағы теннис орталығында орналасқан. Тұрғындар таңғы сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін келіп, өзіне ұнаған аяқ киімді сатып ала алады. Ақжүніс Мұқатай, Қоңырат Рахманов, жаңалықтар қызметі.